Жақсы, енді осы сабақта біз жасалған беттерді қалай бөлісу керек, сол жайында үйренетін боламыз. Ең бірінші мысал айтарлық, сіз мынау сүйікті қалам деген бетпен бөліскіңіз келсе, өзіңізбен бірге істейтін адамдармен немесе достарыңызбен дерлік осы бетпен бөліссеңіз, онда ол адамдарға осы беттің ішіндегі барлық беттерге достық болады. Яғни, мына сүйікті қалам ішінде естеріңізде болса, Астана бар, ия. Астананың ішіне кірген кезде бізде не бартын, мына жерде Астана қаласының музейлері жайында, оның ішінде музейлердің списігі бартын, осының барлығына достық болады. Егер сіз Астана сүйікті қалам деген бетпен бөліссеңіз. Ал егер сіз Астана деген бетпен ғана бөліссеңіз, онда мынау оның жоғарысындағы сүйікті қалам деген бетке достық болмайды. Тек осы Астана дегеннің ішіндегі беттерге достық болады. Оны қалай істейміз? Қалай бөлсеміз? Соған келейік. Енді иерархия түсінікті шығар, ия. Сүйікті қалам ішіндегі Астана беті бар, Астана бетінің ішіндегі музейлер деген бетті бөлсеңіз, онда Астана мен сүйікті қаламға достық болмайды. Яғни қандай бетпен бөлсеңіз, соның ішінде не бар, сонымен ғана адамдарға достық беріледі. Енді ең бірінші мына жерде мына share бөлісу деген кнопканы басасыз. Одан кейін мына жерге адамның Notion-ға тіркелген имейлін жазасыз. Жазған кезде сізге адам шығады, былай аты. Оны басасыз. Басқан кезде мына адам шығып тұр. И ол адам не істей алады? Мына жерде жазылып тұр. Бірінші, сіз полный доступ бере аласыз. Егер сізде Pro план болса, то есть жаңағы платный, Notion-ның платный версиясы болса, енді көп уақытта ол қажет болмайды. Өзі дефолтына ең бірінші can edit деген тұрады. Бұл не деген сөз? Осы бетті адам өзгерте алады деген сөз. Азатпен бөлісіп жатырмын ғой. Ол азат осы бетті өзгерте алады. Can comment десем, ол ештеңені өзгерте алмайды, бірақ комментарий жаза алады. Иә? Баған алдындағы сабақтарды есіңізде болса, мен, допустим, өзіммен бірге университетте оқыған достарыммен can comment деп бөлсем, олар ештеңе өзгертпейді, бірақ комментарий жазып отырады. Самат, мына жерін түсінбедім деген сияқты. Can view десе ештеңе істей алмайды, тек көре алады. Иә, осы біреуін таңдайсыздар, немесе қалай бере, сосын invite деп жіберген. Осы азатпен бөліскен кезде азаттың Notion бетінде мына кнопканы басасыздар. Мен қазір баспай қояйын, өйткені ол жерде менің басқа адамдармен бөліскен беттер бар. Сол жерде сіздің есіміңіз шығып тұрады, соны басады. Кірген кезде сүйікті қалам деген бетке достығы болады адамның. Одан кейін, яғни мына басқан кезде қазір мен екі адамда достып бар екен, иә, осы бетте. Мені маған және азаттың беті бар, иә. Бірақ мысалы айталық, мен мынау Алматы деген бетті азатпен бөліскім келмейді, бірақ қалған беттермен бөліскім келеді. Бірақ мен отырмаймын ғой, каждый бет жеке-жеке бөлісіп. Сол үшін мен сүйікті қалам деген бетпен бөлсем де, мынау Алматы қаласына келіп, мынаны басқан кезде мына азаттың достығы тұр, көрдіңіз ба? Мен сүйікті қаламен бөлісілген үшін осы Алматы дегенге достып тұр. И мына жерде мен оған айтам, remove team, өшіріп тастайм. Remove-ты басам, сонда маған мынандай бет шығады. Бұл бетте не деп жазылып тұр? Шынымен де осы адамды алып тастағыңыз келіп тұр ма осы беттен деген сияқты. И осыны басасыздар, басқан кезде уже азат мына сүйікті қаламның ішінде мына бетті көре алмайды. Қалған беттердің барлығын көре алады. Жақсы, иә. Енді ең керемет функциялардың бірі тағы осы бетті басқа адам, басқа Notion-ы жоқ адамдармен бөлісу. Мысалы айтарлық, сіз мұғаліміңіз, университеттегі мұғаліміңіз Астананың музейлері туралы сізге бір конспект жазсын деді. Сіз осындай бір конспект жазыңыз, просто алып, мысалы интернетпен сізге жіберсін десе мұғалімге, алып мысалы share дейсіз. Мына share to web дегенді басасыз, бұл интернетпен бөлі, то есть барлық кімде достық бар, ссылка бар, сол адамдармен бөлісу деген сөз. Міне мына жерде осы беттің ссылкасы шығады, мынаны қоссаңыздар. Соны алып, көшіріп алып, иә, жаңағы бір бет ашайық. Көшіріп алып, мысалға сол адамға жібересіз, мұғаліміңізге мысалы, ол адам өз телефонымен немесе сайтпен былай ол бетке кірсе, жаңағы ссылкамен кірсе, оған жаңағы сіздің Астана деген бөліскен бетіңіз бір веб-сайт ретінде ашылады. Қазір менде интернет жай болып тұр, қазір ашылсын, көрсетілем. Міне, былай көрсетіліп тұрады. Яғни кәдімгідей бір не сияқты, иә,
не дейді, бір веб-сайт сияқты көрсетіліп тұр. Кез келген дүниені осылай бөлісе аласыз. И осы кіріп, ішіне кәдімгі веб-сайтта жүрген сияқты адамдар қолдана алады осы нені. Ноушны болсын болмасын. Бұл қай уақытта пайдалы? Мысалы, сіз мектепте директор болсаңыз, осындай бір мектебіңіз жайлы бір информацияны бөліскіңіз келсе, ата-аналармен немесе үлкен бір мероприятие істеп жатса, соның суреттері немесе сол туралы ақпаратты бөлісуге өте қолайлы. Енді қайтып ноушнымызға оралайық. Бұл жерде қандай функциялар бар? Мына жерде міне Hello Editing деген бар. Бұны қосып қойсаңыз, онда былай адам сайтты ашқан кезде, егер ода Notion болса, ол алып өзгерте алатын болады. Hello Commenting, мысалы Hello Editing емес, Hello Commenting десеңіз, адамда Notion болса, Notion аккаунт болса, ода коммент жаза алады. И ең қызық бір дүние мына жерде Hello Duplicate as Template деген тұр. Оны қосқан кезде былай не болады? Міне, мына жерге былай кіреді ғой, кірген бетте көріп тұрсаңыз, Duplicate деген бір не шықты. Кнопка шықты. Осыны басса, осы Астана деген бетті Notion-ы бар кез келген адам өзіне көшіріп ала алады. Бұл өте бір пайдалы функция, оның пайдасы туралы қазір 1-2 минутта айтам. Одан кейін, мынаны пока өшірейік. Одан кейін егер сізде Pro версиясы болса осы Notion-ның, онда бұны Search Engine Index дегенді қосып қойсаңыз, онда не болады? Сіздің мынау берген сайтыңыз, Астана деген сайт неңіз, ссылкаңыз, уже адамдар Google-да Астана деп іздеген кезде, осы сіздің бетке жіберетін болады. То есть, кәдімгі веб-сайтты адамдар жаңағы сөздермен іздеген кезде, осы сіздің Notion бетіңіз адамдарға көрінетін болады. Онымен қоса, мына жерде Pro версиясын алғандарға тағы да бір не бар, мына жерде міне link expires деген, бұл берген ссылканы біраз уақыттан кейін уақыт несін жою, күшін жояды. Яғни айтсаңыз, мысалы, ссылканы жіберіп қоясыз, айталық сізде бір өзіңіздің туған күніңіз жайлы бір бет жасадыңыз, достарыңызға жібердіңіз, и айтасыз, мына жақта қосып қоясыз, менде қазір Pro версиясы мына жерде жоқ, қосып қоясыз, айталық 2 күннен кейін ссылка уже істемесін деп. 2 күннен кейін адамдар кірсе де ол бетке доступ болмайды. Енді соңғы көрсететін мәселелердің бірі мына жерде мынау template деген мәселе. Бұл template деген басқа Notion, мына жердегі template-тар бұл Notion-ның алдын ала дайындап қойған дайын беттер. Яғни алып өздеріңіз қолдана бересіздер деген үмітпен. Бұл барлығы бұл жерде ағылшынша беттер, бірақ сәл ағылшынша білсеңіз, негізі қолдана алатын болады. Мысалы, студент ретінде алайық. Мысалы, мына жерде не туралы айтқан? Class notes дейді де, сабақтағы алатын жаңағы қысқаша жазбаларыңыз. Соған мысалы, осындай бет істеуге болады деген сияқты әр түрлі нақты дайын беттер бар. Просто өзіңізге көшіріп аласыз да, өзгерте бересіз. Мысалы, кез келген бір нені алайық, қазір thesis planning дегенді алайық. Мына жерде мен тезисқа қалып дайындалу керек жайында нетілген. Осы бетті өзіңізге көшіріп алу үшін не істейсіз? Мына кнопканы басасыз, use as template деген. Use as template деген. Сол кезде мына сізге бұл бет автоматты түрде көшіріледі. Осын осы бетті алып, сіз бет өзгерте берсеңіз болады, жаңа қазақша жазасыз ба, өзіңізге керекті қылып жазасыз ба, уже мынау сіздің бет болады. Бұны неге айтып отырым? Бағана мен сіздерге мына жерде Астана бетіне келген кезде share мысалы Hello Duplicate as Template деген кнопканы бастыңыз ғой. Егер осыны басып қойсаңыз, сіздің осы дайындап қойған бетіңізді дәл мен жаңа ғана мына бетті көшіріп алғанымдай басқа адамдар да осы Астана деген бетті көшіріп ала алатын болады. Қысқаша солай